Сәлем достар, бүгін қойдың құйрық майын тұздау жолын көрсететін боламын. Әркім әрқалай жасайды, мен өзім қалай жасайтынымды бөлісемін. Ең алдымен қойдың құйрық майын алып, 30 минут қайнатып алдым. Толығымен суытып, жағатын тұз, паприка, қызыл бұрышымды алып, жақсылап араластырып алдым. Одан кейін тұз бұрышты қойдың құйрық майларыңызға қарай қосасыздар. Көбірек қоса берсеңіздер, өз қалауларыңыз біледі. Көбірек те жаға берсеңіздер де болады. Мен осы жолы чеснок езіп қойдым. Азғантай ғана. Сол чесногымды қойдың құйрық майына бірінші ысып, жақсылап бұрыш-бұрышына тигізіп, жағып алдым. Осылай алдымен тіліп өйстіп араларын ашып кесіп аласыздар. Барлығын осылай жағып болғаннан кейін жаңағы араластырып, тұз, паприка, қызыл бұрышымызды дайындап қойған бұрыштарымызды алып жағамыз. Бұны да аямай жаға берсе болады. Май өзінікін сіңіріп алады. Көптен бұрыш-бұрышына, араларына, барлығына асықпай жағып алдым. Достар, видео қызықты болса, пайдалы болса, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Мен ешқандай граммен ешнәрсені өлшеген жоқпын. Жай аз қасықпен, көз мөлшермен барлығын салдым. Күннің суығында қойдың майы өте пайдалы. Осылай жасап көрсеңіздер болады. Осылай барлығын жағып болғаннан кейін пищевой пленкаға орап, құйрық майларыңыз үлкен болса, бірден орауға болады. Немесе осындай кішірек бөліктерге бірден орап қойса болады. Осылай орап болғаннан кейін, достар, холодильникке бір күнге салып қоямыз. Холодильникте бір күн тұрғаннан кейін морозильникке салып қойса болады.